Мен Алматыға Франция ұлттық кинофестивалінің директор ретінде келдім. Баян Сұлу жайлы спектакльді көріп, қатты ұнаттым. Сонда мен актер Әшімовті көрдім. Ол кісінің өнерін тамашалағанда ерекше әсер алдым. Әшімовтің және ол ойнаған спектакльдің құрметіне. 10 минут бойы үздіксіз шапалақ соғылғанда алған әсерім одан арман күшейе түсті. Енді бір сұрау. Қыздың өз ризалығы болған ғой сірә. Тәңірі деген шымылдыққа кірмей тұрып қыз ризамын дегенді қашан көрген ғой балақай? Аға, қыз сырына қанық емеспін, солай ақшар. Бірақ қыздың өзінде әкеле жатқан боларсың. Көруге болар ма екен жеңгейді? Адам болатын бала екен деп тұрсам манадан. Ал дияраға терсің. Лағып кеттің бетіңмен. Қызын өзі әкеліп, алдыма келіп шығылып, жалынып, жалбарын қарағандай қызық. Солай болмаса ердің намысы қайтатын бет, кек алынатын бет. Ана ел жөнге салар, көргенсіздің көзі нашар керек емес балақай. Ағылған автокөлік жолдары, және шаңдауыт дала жолдары, шопанның шаттығы мен диқаншы қуанышы, құрылышының таңданысы, халық мақтанышы. Мұның бәрі кешегі оқиға, ертең де солай болуға тиіс. Ал бүгін маңдайдан тер төгілгенше еңбек ету керек, таусылмас бақыт пен қажу, шиеленіс, және ерік жігер, еңбек. Труд, без которого немыслимо нормально. Онсыз адамша өмір сүру мүмкін емес. Суретші өмірі, азамат өмірі. Жизнь гражданина.